күйеуім мас болып мені ұрады кенже інім мені қатты жақсы көреді таяқ жеген кезімді сезіп қояды дейді тура сол сәттерде звондап қалады ылғи дейді оған жездең ішіп мені ұрады деп айтайын десем күйеуімді өлтіріп қойып сотталып кете ме деп қорқам дейді қайтсем болады дейді роза и алматы деп бұл осы қарындасымыз бір ғана қарындасымыз емес осындай опықта жүрген өте көп бұның кінәсі кімде кінәсі әлбетте еркектерде ер адаммын деп жүргендерде шамасы тек қана ә, интернеттен айғайлап жалған ұрандарды ұрып көкірегін ұрып мен қазақпын деп сондайға ғана жеткен нәрсе ә, жалаң қуыс кеуде кө, құн тартады дейді қуыс кө, кө, көкірек бос көкірек ода міне сол ішкен кезде әйелін соғып батырлығы әйелге жететін адам енді бұл адам не істеу керек ең біріншіден осы сияқты қарындастарымызға алла разы болсын семьясын бұзбай әй осы түзеліп қалады ау деп өлімнің ішінде тұрса да негізі әйелдің өлімі үші ғой соның ішіндегі алқаш ішкіш сондай бұзақ адамға күйеуге шығып одан таяқ жеп соның үмітін жалғап я алла осы қойып қалар ма екен деп жүрген қарындастарымыз бұл өлімнің ішінде өмір тауып жүрген адамдар біріншіден алла разы болсын енді екіншіден мен өтінген болар едім осындай адамның ауруын ашпаңыз мен жуырда бір кісіні шығарып салдым мен бұл кісінің соң жаназасын шығардым мен өзім ойлайтын, бұл кісідей бір адам жоқ шығар сөйтсем кейін естідім әйелі сондай әйел кісі екен мен ондай әйелді осынша жылда көрмеген. күйеуінің ішкенін білдірмеген наркологияға апарып жиырма күн толық қан ә, жақ, тазалап өзіне келдіріп қайтадан үстін кигізіп қайтадан жібере жіберетін кісі екен өзге ұлттың адамат екен азаматшасы мен өзім ойладым мен бетіне айттым біздің мұсылман қарындастарымыз істей алмайды сізд істегеніңізд орыс yeah. екен сонда риза болдым е кетші деп кетіп қалатын аға ел, бірақ құдай берем десе анау ана ана енді бишараның тағдырында бір маңдайында бақ бар екен да сондай әйелге үйленген сондықтан алла тағала сізге риза болсын қарындасым екінші ағайындарыңызға айтпаңыз бұл нәрсені егер ұрып қол көтеріп осындай мәселе болатын болса заң орындары бар біздің жаңағы участковыйлар бар басқа учаскелік инспекторлар соларға қайрылсаңыз олар 5 алты жеті минутта қазір реагировать етіп келеді солар апарып кішкене тәрбиелеп анау салқындататын жерге салқындатып үстіне су шашып бетін бері қайтарады егер көтер олар бір рет ілінгеннен кейін ол екінші қол көтермейтін болады а, бір еркек ішіп алып әйелін соғып әйелі жылап есіктің аузына біреу та қоңырауды есікті ашып қарындасымыз сияқты ағасы қапты, қалыпты екі ағасы қарындасының көзінің үстіндегі жасын көріп ағалардың жүрегі көтеріліп енді күйеу баланы сабап тастауға шама келіп тұр ғой не болды қарындасым деп екеуі қабағын шүтып үйге кіре берген сол дейді ақылды келін сіздерді сағынып отыр едім келдіңіздер ғой жәндәрім деп құшақтап қоя қойды дейді ғой сонда жаңағы бұны көріп тұрған еркек енді енді зордан зор шықса зор орын табады деп анау енді екі ағасын көргенде бәрібір аяқ тартады ғой сөйтіп аяғын тартып қойып кетті дейді егер жоқ мынаны өстіп жатыр деп оны айтсаңыз одан мынау өзгермейді ерегіседі содан кейін өмір бойы сіздің жаныңыз жейді сол үшін аллах тағала сізге сабырлық берсін бағанағы айтқан дұғалары тілектер намаздарға бет бұрыңыз